Assalamu алейкум құрметті жазылушылар, құрметті көрермендер. Бүгінгі айтатынымыз күз мезгілінде малдарда үнемі кездесетін картоптан улану туралы болмақ. Картоптан уланған малда қандай клиникалық белгілер болады? Қалай емдейміз? Білгіңіз келсе лайк басып, арнаға жазылып, бұдан да басқа құнды ақпараттарымызды жіберіп алмас үшін қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыз. Картоп жеген соң уланған малдың аузынан сілекей ағады. Ішінен қан өтеді, құсады, іші кеуіп ауырады. Аносы, ерні, қынап, желіні, төрт сирағы мен құйрық түбі қатарлы орындардың терісі бөртеді, немесе сулы бөртпелі қабынады. Салмақты уланған малдар аласұрып көзіне көрінгенді тебеді немесе сүзеді, біртіндеп салғырттанады. Арт жағын ала алмай әрекеттенуден қалады. Сенделектеп төрт аяғы жансызданады. Кілегей қабықтары көгеріп, тыныс ала алмай жүрегі әлсіреп дереу өледі. Бұл індетке дер кезінде емдеу шараларын алып бармаса, малыңыздың өміріне қауіп төнеді. Бұндай жағдайда істететін емдік шаралар өте көп. Бірақ барлығы бірдей тез өнім бере қоймайды. Сол себепті сіздерге өнімі көрнекті, көмегі тез мынадай тамаша рецепті ұсынамын. Бірінші, картоп беруді дереу тоқтатып, сапалы жемге ауыстыру. Асқазан ішектегі улы затты шығару үшін 0,1% марганцоп ерітіндісінен 2-3 литр ішкізу. Екінші, бауырды қорғап уыттан айықтыру, жүрегін қуаттандырып несебін жүргізу үшін 10% глюкозадан 2000 мл, 0,9% натрий хлоридтан 250 мл алып, оған натрий бензонат кофеиннен 20 мл және витамин С-дан 20 мл, магний сульфатынан 100 мл қосып, қан тамырдан аспа өкіл қылып жібереміз. Бұл рецепт малыңызға әрі тез әрі өнімді көмектеседі. Сол себепті сіздермен ең өнімді көмектесетін рецепттермен бөлісуді жөн көрдім. Құрметті көрермен, арнамызда 4 түлік малға қатысты індеттерді емдеу және алдын алу туралы көптеген құнды ақпараттар айтылады. Арнаға жазылып, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Келесі кезекте кездескенше сау саламат болыңыздар.